Йоу, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Алхимик Дэшнайт, және де бүгін біз Skywars ойнайтын боламыз. Кеттік. Бүгін, достар, біздің ойынымыз және де картаның аты Шайыр, және де қазір тащить етемін деп ойлаймын, достар, және де бүгін мен осындай күшті ресурс пакпен ойнап жатырмын, достар, және де достар, бүгін бізде типа челлендж сияқты нәрсе, бізде вообще қылыш жоқ, достар, и блок вообще жоқ, достар. Да ну, жете ма не мына? Мен ешқашан ойламаппын мұнда жетеді деп. Мен білгем, что былай жетеді, бірақ былай ана жақтан ана жаққа жетеді, бірақ былай жетеді деп ойламағанмын, достар. Давайте қазір тез блок жасайық, қайтадан секіріп жүрмеу үшін. Бірақ блок болса да жасайық та, мына баланы артынан келіп өлтіріп кетейік. Так, сау бол, пацан, достар, минус пацан. О, все, достар, қылыш, хотя бы қылыш біреу болса, осындай болса да нормально деп ойлаймын, себебі вообще жоқ болғаннан қарағанда бар болғаны күштірек, достар. Не айттым мен, бірақ түсінбедім. Ана бала скинуть етіп кетсе болады деп көрсе, бірақ ештеңке шықпайды, себебі менің кривотамен ештеңке шыға алмайды да, достар. Достар, ойлап қалдым, мені біреу ұрып жатыр десем, сөйтсе скинуть етіп жатыр екен, достар. Достар, какой то баг болып қалды, бес адам. И сәлем, достар. Тут, достар, екі тим, вообще то нормально ма? Нет, тим нормально, да? Кетіңдерші, бүйте салайыншы, достар, бір тимді аламыз да, бүйтіп өлтіре саламыз. А, достар, и сөйтіп екінші тимға құлаймыз, достар, вообще қорқынышты. И екіншісін, достар, чего, достар, хак, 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 хак. Нет, это, достар, это бан, это бан. Бан етіңдер мені. Достар, блин, достар, вообще өмірімде бірінші рет тащить еттім, достар. Негізінде мен бір бірден нападать ететін всегда, а мында че то олай емес, достар. Екі ақ адам қалды, скорее всего, ол менің қайда екенімді біледі, бірақ мен рефил күтетін шығармын, достар, иә, рефил күтетін шығармын, бірақ, кажется, білмейді, себебі ол ана жаққа қаратай кетіп қалды. Так, давайте ақырындап мына жақты сындыра берейік. Так, и вроде ол көрмеді, иә, достар. Негізінде көрмесе күштірек болушы еді, себебі көргеннен қарағанда көрмеген күшті. Так, давайте отырайық қайтадан. Так, вроде ол көрді, достар, иә, вроде көрді, бірақ или вроде көрмеді, білмеймін. Давай, кел, мен рефилді күтемін, если что. И вроде әлі көрмеді, достар, иә. Достар, міне, рефилді күттік, және де қазір, так, заттарды алып кетейік. Так, керек емес мына нәрсе. Және де қазір садақ болса, күшті болушы еді. Және де сәлем, досым, досым, перл өтінемін. Нет, перл жоқ, достар, перл, перл жоқ. Және де давайте кеттік мына жаққа. Достар, тп, тп жасады, тп жасады, және де қазір бұл баланы өлтіре алмаймын мен, достар. Осылай затащил, достар. Чит беріңдер маған, чит беріңдер, чит беріңдер. Сау болыңдар, достар, көргендеріңізге көп рахмет. Сіздермен бірге болған Дэшнайт.